Шетелден бір ақпар. Португалияда жексенбіде басталған өрт құрбандарының саны 41-ге жетті. 71 тұрғын жараланған. Елдің солтүстік және орталық бөліктерін шарпыған тілсіз жау көптеген баспаналарды жермен жексен етіп, орман алқаптарын күлге айналдырған. Тұрғындар қауіпсіз жерге көшіріліп, ауылдар қаңырап бос қалды. Жолдар да жабық тұр. Билік өкілдерінің мәлімдеуінше, өрттің тарауына құрғақ және ыстық ауа райы ықпал еткен. Португалияны соңғы 4 айда осымен екінші мәрте алапат жалын шарпыды. Маусымда болған өрттен 64 адам қаза тауып, 250-і жараланған еді.